еліміздің банк секторы экономиканы қолдауды жалғастыруда. Екінші деңгейлі банктердің несие портфелі бір жыл ішінде 1.17%-ға өсті. Сонымен банк секторы бүгінгі дағдарыс жағдайында экономиканы қалай қолдамақ, халықта қарыздық жүктеме болмай ма? Бұл сұрақты әріптесім және Әбдібек зерттеп көрген еді. Ол қазір Алматыдан байланысқа шығуға дайын. Және қайырлы күн. Банк секторында өткен жылдары дағдарыс болған есімізде. Биыл бұл сектордың ахуалы қалай? Жалпы экономиканы қолдауға әлеуеті жете ме? Қайырлы күн, Қайырбек. Я, дұрыс айтасыз. 2017-18 жылдары қазақстандық банктердің жағдайы мүшкіл болатын. Әлсіз банктер жабылып, бір-біріне бірігіп, қазір ірілері қалды. Мемлекетті қолдау шаралары мен былтырғы актив сапасын бағалаудың арқасында банк секторы сауығып, енді экономиканы қолдауға кірісті. Бұған дейін тұрғындар банктерге сенімсіздік білдірген болатын, бірақ бәрі бекер екен. Қазақстанның банк секторы пандемия және дүниежүзілік дағдарыс қарамастан тұрақты жұмыс істеп тұр. Биыл 1.90-ның қорытындысы бойынша қаржы секторында оң динамика байқалады. Мәселен, екінші деңгейлі банктердің жалпы активі 29 триллион теңгені құрады. Бұл көрсеткіш өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 17%-ға жоғары. Сондай-ақ банктердің несие портфелі де 17%-ға артып 15 триллион теңгеден асты. Дегенмен мәселенің екі ұшы бар. Кредит портфелі өскенмен халықтың қарыз жүктемесі шамадан тыс болуы мүмкін бе деген сұрақ туындайды. Мәселеге қатысты сарапшы Акимжан Аруповтың пікірін бірге тыңдап көрейік. Я думаю, повышение закредитованности опасаться не стоит. Халықтың несиелік жүктемесі өсеттеп қауіптенудің қажеті жоқ. Менің ойымша керісінше экономиканы несиелендіру деңгейін тағы өсіру керек. Банктер қазір экономиканың қан тамыры болуы тиіс. Қазіргі жағдайда экономика аяқтан тұрып, қалпына келгенше банктер қаражатпен қамтамасыз ететін болады. Біздің банктердегі бизнес процестер жақсы жетілдірілген. Мысалы, былтырғы AQR активтердің сапасын жақсартты. Реттеушінің тәуекелге бағытталған басқару жүйесін енгізуде биыл өз нәтижесін бере бастады. Қарыз жүктемесі демекші, 1.90-да мерзімі өтіп кеткен несие көлемі 2,13 триллион теңгеден асқан. Бұл шағын және орта бизнес, жеке және заңды тұлғалардың банк алдындағы берешегі. Елдегі нақты экономикалық ахуалдың көрсеткіші осы. Дегенмен, дағдар шағдайында банк секторы елдегі іскерлік белсенділіктің драйвері болып отыр. Банктер қолма-қол төлем бойынша айтарлықтай резервке ие. Шамамен 13 триллион теңге, немесе барлық активтерінің жартысына жуығы қолма-қол ақшаға айналдыру мүмкіндігіне ие. Оның ішінде ликвидтілігі жоғары активтердің көлемі 10 триллион теңгеге жетті. Бұл банктерге тұрақты жұмыс істеу үшін жеткілікті және өз міндеттемелерін толық көлемде орындай алады деген сөз. Менің бар айтарым әзірге осы. Қайырбек, сөз тізгіні өзіңізде. Түсінікті және толық ақпаратыңа рахмет. Еске салайын, Алматыдан бізбен байланысқа шыққан әріптесім Жәния Әбдібек.